түйесімен бер, ендіше. Хазрет Али құрма бақшасында кешке дейін жұмыс істеп, кешкісін түйесіне бір қап жеміз теңдеген күйі үйіне қайтты. Түйенің тізгіні көмекшісі қамбардың қолында. Ал өзі болса, алда келе жатты. Мәдинаға кіре берісте, жол шетінен жалынышты дауыс естілді. Алла разылығы үшін деп, өткен кеткенге алақан жайған қайыршының күйі аяныштағы еді. Дәл осы сәт, Әли мен түйе жетектеп келе жатқан қамбардың арасында мынадай бір әңгіме өрбіді. «Әй, қамбар, мына байғыс не сұрап тұр?» «Құрма сұрап тұр. Берсең шендеше. Құрма қапта ғой. Қабымен берендеше. Қап түйенің үстінде ғой. Түйесімен берендеше». Әлидің айтқанын бұлжытпай орындаған қамбар, «Түйенің тізгіні менің қолымда деуге қорықтым» дей. Әйтпесе, мені де қоса ойланбастан әлгі қайыршыға беріп жібергендей еді.